5 желтоқсан 2022 жылы, міне, Қызыл вагон маңында, міне, Қызыл вагон маңында. О, трофей қанша? 1,5. 1,5-нан көп ау бұл. Иә, 2-ге жақын. 2-ге жақын болып отыр ғой, 2 бар ғой. Міне, о, ана кісі де ұстап жатыр екен, міне, Қызыл вагонда. 2 кило. 2 кило бар ма? Қай жерден келіп ұстап жатсыздар? Шардара ғой. Шардарадан келіп жатсыздар ма? О, балықтар бар екен. Сіздікі қаяқта, садоктарыңыз сол ма? Осы бәрін. Ә, кәне, көрсетіп жіберіңіз. Бір қармақты сол. Ә. Міне, уже жай болса да, әйтеуір балық түсіп жатыр Қызыл вагоннан. Бірақ ГЭС маңына да балық келіп қалды. О, ой, мына біреуіңізде 2 кило шамасында балық екен ғой. А, 2 килодан ауыр ау. Ауыр ма? А, міне, неге түсіп жатыр бұл? Жүгері ғой. Жүгеріге ма? А, Мақұлға. мақұлға, жүгері ма? О, ана кісілер де ұстап жатыр. Жай болса да, әйтеуір сәл движение бар, қозғалып жатыр балық. Мына, келіңіздер, демалыңыздар. Міне, Қызыл вагонда балық түсіп жатыр, күн суық болса да.